над площадью вертолеты Комитета по чрезвычайным ситуациям Республики Казахстан. Это вертолеты К-32 и ЕС-145. Данные вертолеты применяются для ведения поисковых, аварийно-спасательных работ и медико-эвакуационных мероприятий. Ведущие группы Бахтияр Сулейманов, ведомые Марат Тургаев и Самат Алданов. Основными задачами авиации КЧС являются доставка личного состава и грузов в зоны чрезвычайных ситуаций природного и техногенного характера, выполнение полетов по эвакуации пострадавших лиц, население и имущество из зон чрезвычайной ситуации, доставка гуманитарного груза. Девиз летчиков КЧС «Мы там, где нас ждут». Экипажи вертолетов всегда готовы в любое время суток прийти на помощь людям. Төтенше жағдайлар комитеті авиациясының сапында Ми-26 әскери көліктік тікұшақтары бар. Тікұшақтарды Талғат Тәжікбаев пен Владимир Рашковтың экипаждары басқарып келеді. Ми-26 зардап шеккендерді апат орын алған жерлерден жедел эвакуациялау. Шағын алаңдарда қону және ұшу мүмкіндігі. Автокөлік, арнайы техника. Медициналық бригадаларды жабдықтарымен және құтқарушыларымен бірге жеткізу сияқты ауқымды құтқару операцияларын жүргізуге мүмкіндік береді. Парад продолжают самолеты военно-транспортной авиации ВВС. Над площадью самолет Ту-154, который пилотирует выпускник военного института сил воздушной обороны имени дважды героя Советского Союза Талгата Бигельдинова, летчик первого класса подполковник Данияр Азбуханов. Самолет Ту-154 используется как воздушный командный пункт и требует прикрытия в воздухе. Су-27 пилотируют летчики подполковник Арслан Галимов и Азамат Конспаев. Аспан астында Су-27 майдан жойғыш ұшақтары дескен Ту-134 орта магистральды ұшағы. Ту-134 ұшағының тізгінін бірінші сынып тұшқыш Сергей Азернов ұстаған. Есіп келе жатқан Су-27 ұшақтарының ұшқыштары майорлар Арман Шамилев пен Темірлан Нүсіпов. Бүгінгі таңда Қазақстан әскери әуе күштері тамыды біріккен әуе шабуылына қарсы қорғаныс жүйесінің құрамына кіреді. Күнделікті арналған мақсаттарына сәйкес міндеттерді дереу орындауға әзір экипаждар жауынгерлік кезекшілік атқарады. Бұл жеке құрамға жоғары жауапкершілік жүктейді. В небе военно-транспортный самолет Ан-12 в сопровождении штурмовиков Су-25. Самолетом Ан-12 управляет летчик первого класса Павел Яблонский. Штурмовики сопровождения, которые пилотируют летчики подполковник Дмитрий Акишев и капитан Денис Пентин, обеспечивают прикрытие транспортного самолета в местах погрузки и выгрузки десанта. Қазақстан Республикасы жауынгерлерінің айбыны асқақтай берсін. Пусть всегда над нашей Родиной будет синее и открытое небо. Алаң үстінен Ан-72 және Ан-26 әскери көліктік ұшақтары ұшып өтуде. Топ жетекшісі мерген ұшқыш полковник орынбасар Жүнісов. Ан-72 тактикалық, бітімгершілік және гуманитарлық миссияларды орындауға арнайы жасалған. Для того, чтобы летчик мог уверенно чувствовать себя в небе и успешно выполнять поставленные боевые задачи, особое место отведено инженерно-техническому персоналу. Инженеры, специалисты тыла и связи выполняют задачи по обеспечению безопасных полетов авиации.
біздің үстімізден Airbus милитари жасаған C-295 әскери көліктік шақтары өтуде. Топта бірінші сыныпты ұшқыш майор Азамат Молдахметов бастап келеді. C-295 ұшағының мүмкіндіктері, экономикалық тиімділігі, жүк көтергіштігі 10 тоннаға дейінгі әскери көліктік ұшақтар паркын жаңалау жөніндегі басқа баламалы ұсыныстар арасында оған басымдық берді. Результатом обновления авиационного парка стало создание группировки военно-транспортной авиации, способной выполнять переброску войск, вооружения и военной техники на любое стратегическое направление. В воздухе группа самолетов пограничной службы Комитета национальной безопасности Республики Казахстан из самолетов Ан-74 и двух Ан-26. Возглавляет группу командир авиационной эскадрильи, военный летчик первого класса подполковник Андрей Медведев. Самолет Ан-74 предназначен для патрулирования в прилегающих к побережью морских районах, перевозки личного состава, боевой техники и других материально-технических грузов. Его сопровождают два военно-транспортных самолета Ан-26. Эти самолеты являются основным средством перевозки личного состава. Сіздердің назарларыңызға майдан авиациясы ұшақтарының ұшып өтуі ұсынылады. Астана аспанында Су-30СМ жоғары маневрлы көп функциялық басқарылатын жаңа жойғыш ұшақтар звеносы. Ұшақтарды толықтай қайта даярлаудан өткен қазақстандық ұшқыштар басқаруда. Топты авиациялық база командирінің орынбасары подполковник Теміртас Ыбыраев басқара. Самолеты Су-30СМ способны выполнять широкий спектр боевых задач на значительном удалении от базы, круглосуточно, всепогодно, в условиях информационного и огневого противодействия противника. Экипаж Су-30СМ состоит из двух летчиков, что позволяет расширить его боевые возможности и рационально распределять рабочую нагрузку между членами экипажа. Әуе шеруін ромб жауынгерлік тәртібімен ұшқан Су-27 жойғыш ұшақтары жалғастыруда. Топты авиациялық база командирі подполковник Жәнібек Жұмашев бастап келеді. Қазіргі уақытта әскери әуе күштері қарулы күштеріміздің негізгі атыс және маневрлік күші болып табылады. Және маңызды нысандарды, аудандар мен әскерлерді қарсыластың әуе шабуылдарынан бүркемелеуге арналған. Әуеде МиГ-31 тосып алушы жойғыш ұшақтары пирамида жинақы жауынгерлік тәртібімен ұшып келеді. Сапты авиациялық база командирі полковник Ермек Сапаров басталды. Авиабазаның жеке құрамы өз ұжымдарының атаңызға айналған ұшқыш, кеңес одағының батыры Нұркен Әбдіровтің атымен аталатынын мақтан тұтады. Қазіргі қазақстандық ұшқыштар үшін Нұркен Әбдіров есімі ерлікпен, отан үшін жан қиюмен астасып жатыр. Самолеты МиГ-31 являются одним из основных элементов противовоздушной обороны страны. Они способны эффективно уничтожать воздушные цели, в том числе крылатые ракеты. Әуеде МиГ-29 майдан жойғыш ұшақтары мен Су-25 штурмовиктерінің тобы. Топ басында авиациялық база командирі подполковник Қайрат Пернебаев. Ұшқыштар ұшақтардың жауынгерлік ретін Ұлы Отан соғысындағы жеңістің 70 жылдығын білдіретін дата түрінде құраған. Летчики ВВС построили боевой порядок самолетов в виде памятной даты, обозначающей 70-ю годовщину победы в Великой Отечественной войне. В эти дни мы вспоминаем подвиги наших дедов и отцов.
Сотни тысяч казахстанцев воевали в составе советской армии на фронтах Великой Отечественной войны. Парадты су 30 СМ жойғыш шақтары аяқтайды. Ұшқыштар мәлтерек бейнесін жасап тарауда. Қазақстандық әскери ұшқыштарының жоғары шеберлік пен машықтану деңгейін көрсетуі Қазақстан әскери әуе күштері отанымыз әуе шекарасының сенімді қорған екенін растайды. Летчики выполняют роспуск «Байтерек». Сегодняшняя яркая демонстрация высокого мастерства и выучки казахстанских военных летчиков свидетельствует о том, что военно-воздушные силы Казахстана являются надежным стражем воздушных рубежей нашей Родины. Көкжиектен сіздер 427 жойғыш шағымен жасалған 70 санын байқай аласыздар. 70 саны жылу қақпандарын ату арқылы бейнеленеді. На горизонте вы можете наблюдать исполнение цифры 70 четырьмя истребителями Су-27. Цифра 70 рисуется с помощью отстрела тепловых ловушек. Заканчивая парад, летчики военно-воздушных сил поздравляют всех ветеранов, верховного главнокомандующего и весь народ Казахстана с 70-летием победы в Великой Отечественной войне. Әскери парадты Қазақстан Республикасы қорғаныс министрлігінің ұлттық ұланы мен мемлекеттік күзет қызметінің музыканттарынан құралған біріккен әскери оркестр аяқтайды. Оған жетекшілік еткен президент оркестрінің бастығы Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген өнер қайраткері полковник Талғат Бердіғұлы. Отан қорғаушы күніне арналған бүгінгі салтанатты әскери шеру Қазақстан армиясының құдіреті мен күшін көрсетіп айбынымызды асқақтатты. Бүгін өздеріңіз куә болғандай қарулы күштеріміз заманауи әскери техникалық саладағы табыстары мен жетістіктеріне елбасы жоғарғы бас қолбасшы Нұрсұлтан Назарбаевтың айрықша назарының нәтижесінде қол жеткізді. Военный парад продемонстрировал мощь нашей армии. Все достижения, все успехи вооруженных сил стали возможны благодаря постоянному вниманию президента страны, верховного главнокомандующего Нурсултана Абишевича Назарбаева. Құрметті қазақстандықтар, қадірлі ардагерлер, отан қорғаушы күні мен ұлы отан соғысындағы жеңістің 70 жылдық мерейтойы құтты болсын. Поздравляем всех казахстанцев с Днем защитника Отечества и 70-летием победы в Великой Отечественной войне.